Keşire alo kengşilik, keşire almau kemşilik. Assalamu alaikum warahmatullah, hurmetti ağayın. Bizdin bugünkü köterletin taqırımız bul keşire alu. Qara otursak bul keşirim degen dünye Allah tağala jaqsı köretin keremet dünyenin biri. Adamnın boyundağı en jaqsı sipattardın biri. Allah tağala qasiyetti Kur'an kerimde мына кешірім жайында кең болу жайында Құранда 200-ден аса мәрте айтып келеді екен. Әрине ең бірінші кешірімдікті біз екі бөлімге бөліп қарасақ болады. Ең біріншісі ол жаратылыс жаратушыдан кешірім сұрау керек екен. Екіншісі ол жаратылған, яғни пенделер, адам баласы бір-бірінен не істеу керек? Кешірім сұрап тұру керек екен. Өйткені қазақ айтпақшы, сүрінбейтін тұяқ, жаңылыспайтын жақ болмайды. Адам баласы ертелі ме кеш ол бір күні қателеседі. Бір күні жаңылсады. Бір күні не істейді? Көңілсіз болады. Біреуге былай айтқыңызды дауыс көтереді демекші. Сол уақытта адам баласы не істеу керек? Сол жасаған қате кемшілігі бар ма, қандай да бір адамдармен түсініспеушілік бола ма, не істеу керек? Кешіруге тырысу керек. Немесе олардан кешірім алуға барынша әрекет жасап болу керек. Мына қарап отырсақ, Алла Тағала кешірім жайында Құранда өте көп келтірген себебі, өйткені Алла Тағаланың өзі ол кешірімді. Яғни афу, ғафур деген сипаттар Алла Тағаланың бір неше кешіруші деген сипаты бар екен. Қараңыз. Бір ғана кешіруші емес, бір неше кешіруші деген сипаттары бар екен. Шынында Алла Тағала өте кешірімді. Құран кәрімнің мына бір аяттарында Алла Тағала айтады: "Егер деді адам баласы жасаған күнәсіне біз сол сәтте, сол мезетте біз оның жазасын беретін болсақ, жер бетінде тірі жан қалмаушы еді" дейді. Бірақ біз оларға қаншама уақытты, яғни кешірім жасауға, тәубе жасауға, сол жасаған қате кемшілігіне не істеуге, өкінуге қаншама біз оған уақыт беріп жатырмыз дейді. Қараңыз. Яғни адам баласы не істеу керек? Ең бірінші Алла Тағаладан кешірім сұрауды еш уақытта тоқтатпау керек. Еш уақытта тоқтатпау керек. Неге дейсіз? Өйткені біріншіден адам баласы Құдай Тағаладан кешірім сұрайтын болса, біз үшін көптеген пайдасы бар екен. Яғни ең бірінші пайдасы біз сол Алла Тағала бізді кешір, қате кемшіліктерімізді кетір деп айту арқылы Алла не істейді? Біздің күнәларымызды кешіреді екен. Біздің қате кемшіліктерімізді кетіреді яғни. Екінші бір пайдасы бұл: мына адам баласы кешірім айтқан сайын Алла Тағала не істейді? Оның яғни мал мүлкін, ризығын арттырады екен. Бұған Құран кәрімде өте айқын дәлел бар. Мына Нух сүресін қарап отырсақ, сол жерде Нух алейхиссалам өзінің қауымын шақырады. Бисмиллахиррахманиррахим. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا دَيْتُ. Я қауымым дейді. Нух алейхиссалам өзінің қауымын шақырып тұрып айтады. Я қауымым, Алла Тағаладан кешірім сұраңдар дейді. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا دَيْتُ. Өйткені Алла Тағала ол кешірімдікті жақсы көреді. Және де сендердің тәубелеріңді көркем түрде қабыл етуші дейді. Аяттың жалғасында Юрсилиссама алейкум мидрара дейді. Яғни сендер кешірім, тәубе жасайтын болсаңдар Алла Тағалаға, Алла Тағала не істейді? Юрсилиссама алейкум мидрара. Яғни Алла Тағала сендерге не істейді? Аспаннан, молынан жауын жаудырады дейді. Яғни жауын дегеніміз ол не? Жауын дегеніміз береке. Яғни не? Жеміс жидек өседі, егін өседі, шөп молынан болады. Яғни ол берекет жауын дегеніміз. Уайым дедікум бе амуали ва банин дейді.
аяттың жалғасында Алла Тағала сендерге баласы жоқтарға бала береді. Не істейді? Яғни сендерге перзент береді деді. Міне қарап отсақ, адам баласы жай ғана Құдай Тағаладан кешірім сұрау арқылы Алла Тағала ол пенденің күнәсін кешіреді. Оған не істейді? Молшылықты береді, ризығын арттырады. Және де не істейді? Өзінің бұлай айтқан кезде Рахман Рахим болған сипатына бөлейді екен, қараңыз. Яғни кешірім дегеніміз бізге өте керек құнды дүниелердің бірі екен. Бұл кешірімге адам баласына бір үлкен қайрат, жігер, немесе әрдайым бір дәрет алып, немесе арнайы бір дайындалудың керегі жоқ. Адам баласы тек қана не? Я Алла мені кешір. Немесе астағфирулла деп айтатын болса, міне, соның өзі жеткілікті. Яғни астағфирулла деп айту арқылы адамның қанша 3 секунд уақыты ғана кетеді екен. Бірақ не істейді? Алланың алдында оның былай айтқанда күнәсі кешіріліп, оның не істейді? Дәрежесі көтеріледі екен, қараңыз. Мына біздің ескінің адамдары, үлкен ескінің адамдары не істейтін болған? Мына қарап отырсақ, кешірімділікті, кешірімді не істейтін болған? Әрдайым айтып жүретін болған екен. Үлкен кісілер, яғни баршамыз білеміз, әже, аталарымыз, апаларымыз қандай да бір бір нәрседен зәресі ұшса, бір күн күркірейтін болса, қандай да бір келеңсіз жағдай болса, олар не деп айтатын болған? Астапралла. Астапралла, ля иляха илалла деп айтатын болған. Яғни сол жердегі астапралла деген сөз, бұл мына Құрандағы астағфирулла, я Алла мені кешір деп 200-ден аса қайталанып келетін сөз екен. Яғни астапралла деу арқылы адам баласы не істейді? Әрдайым жақсылықта болады, амандықта болады, не істейді? Берекетте болады екен. Яғни оны шын ықыласпен, шын жүректен, пейілмен айтып отыру керек екен адам баласы. Енді бұл кешірімдіктің бірінші бөлімі. Яғни адам баласы Құдай Тағаладан кешіру мәселесі. Енді екінші мәселені қарайтын болсақ, бұл адамдар бір-бірімен не істеу, бір-бірін яғни кешірімдеу, бір-бірін кешіре білу, бір-бірінен кешірім сұрай білу және де бір-бірін кешіре білу екен яғни. Қазақ керемет айтқан, кешіре алу ол кеңшілік дейді. Бірақ кешіре алмау ол адамның бойындағы бір үлкен кемшілік дейді. Яғни жүректің адамның бойындағы жүрегінің бір дерті. Адамның ғана емес, қоғамның да бір үлкен дерті екен. Яғни не? Бір-бірін кешіре алмау. Бірақ кешіре алған адам, пайғамбарымыз не дейді? Ол әрдайым ең бірінші амандасқан адам, ең бірінші кешірген адам, ол жәннатқа бір қадам жақын тұрады дейді. Яғни не? Адам баласы сол өзінің не жеке амбициясын, жеке өзінің болған былай нәпсін тыйып, өз-өзін былай айтқанда не? Алла разылығы үшін деп, сол қандай да бір дүниелік болмайтын нәрсесін жұтып, немесе сыртсап, тек қана Алланың разылығын көздеп, Алланың былай айтқанда жақсылығын көздеп Құдай үшін кешіретін болса, Алла Тағала оған керемет жақсылықтарды береді. Мына пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам бір күні осындай бір мешітте отырған сәтте қасында сахабалары болады. Кейін Аллаһтың елшісі айтады, қазір мына есіктен бір жәннатпен сүйіншілеген адам кіреді дейді. Әрине бәрі аң-таң, бұл не деген бақытты жан, бұл не деген адам, бұл есіктен кіреді деп бәрі аң-таң сол есікке не істейді? Қарап отырады. Және де бұндай жағдай 3 мәрте қайталанады. Пайғамбарымыз 3 күн қатарынан айтады, міне мына есіктен қазір жәннатпен сүйіншілеген адам кіреді дейді. Кейін сол 3-ші күні пайғамбарымыздың қасында отырған бір сахаба барып ана кісіні не істейді? Әңгімеге тартады. Яғни омен сөйлесіп не істейді? Білгісі келеді, яғни ол адамның бойында қандай жақсы амал, жақсы сипат бар екен. Бәлкім Алла Тағала сол сипатымен, амалымен, бойындағы жақсылығымен Алла оны жәннатпен сүйіншілегені деп. Сонда ол кісіні сөйлескен уақытта қарап отырса, сол сұхбат сұрап атқан адамның өзі сияқты бір қарапайым мұсылман, не өзінің бір кішкентай тіршілігі бар, құлшылығы бар, яғни не Алланың құлы, пайғамбарының үмбеті,
bir qarapayım Qatardağı bir Müslüman ekin. Sonda o kişiden sorağan kezde sizdin ne amalıñız bar, ne jaqsılığınız bar degen waqıtta menin bir ne maqtanıp aytatın, keudemdi qaqıp, qaqıp ağzımdı köpürtip aytatın eş närsem joq dedi. Bıraq dedi men bir närsem bar dedi. Men bir närsem bar jäne de men onu är daim jasawğa tırsamın. Qaldırmawğa da hareket qılamın dedi. Yani men kişke qaray basım jastıkka temes bırın, uyquğa ketpes bırın, men ne isteymin qolımdı jayıp Qudaydan sıraym dedi. Ya Allah Tağala, men bugün birewde renjitken bolsam, ya Allah sen meni keşirş dep aytam dedi. Sen meni keşirş dep aytam dedi. Jäne de dedi, ya Allah Tağala, meni bugün birew renjitken adamdar bolsa, ya Allah Tağala, men olardı senin razılığın için men olardı keşirim dep aytadı eken. Karangız. Sonda естіп тұрған адам, сұхбеттесіп тұрған адам айтады, міне бәлкім сенің осы әрекетің, осы амалың не істеген, бәлкім Құдайдың разылығына жеткізген осы болса керек деп айтқан екен. Қараңыз. Шынында адамдарды кешіре білу бұл үлкен қайраттық, үлкен адамның бойындағы бір не керемет мәрт азаматтың Sonda yeren azamattın boyundağı bir sipat, her bir adamğa, her bir musulmanğa, ne Allah'ın pendesine kerek öte kajet sipatlarının biri. Ötkeni Allah Tağala bizden keşirimdi bolğanımızdı kalaydı. Bizden keng bolğanımızdı kalaydı. Yani adamdarga ökbelep, adamdarga renjip, sol moynına, Иғына арқалабарға, арқалап алған ауыр тас, жүкті, ренжіш, өкпе, за нәрсені Алла қаламайды бізден көргенімізді. Яғни бір бұл аяттармен, хадистермен Алла Тағаланың өзі пенделеріне не деді? Сендер былай айтқаныңызда бұл қысқа ғана ғұмырларыңды ол біреудің біреуге өкпелеп, біреуге ренжіп болудың не ешқандай қажеті жоқ дегенде Алла Тағала не істейді? Бізді кешірімді болуға. Яғни кеңшілік жасауға шақырады екен. Және де мына адамдарға ренжу, адамдарға ыза сақтау, оларға өкпелеу, мына қарап отырсақ, адамның не істейді? Оған келе жатқан берекеттен, оған келе жатқан молшылықтан, жақсылықтан адам баласы не істейді? Өз қолымен тосық қояды екен. Өз қолымен тосық қояды екен. Неге дейсіз? Өйткені жас жігіттермен сөйлескен уақытта қылшылдап тұрған азаматтармен, атқа мінер азаматтармен сөйлескен уақытта қарап отырсаңыз, не мешітке келіп ақылдасады, дұға жасайды, Құран оқытады, бірақ айтады, менің жұмысым жүрмей жатыр. Қолымнан бәрі келеді дейді, бірақ жұмысым жүрмей жатыр, кәсіп малдыға баспай жатыр дейді. Сол уақытта адам баласы не істеу керек? Ойлану керек. Бәлкім ол біреуді ренжітті ме? Бәлкім ол біреудің басқа бір туысымен бұрыннан араздасып жүр ме? Сол нәрсені адам баласы шешетін болса, Алла разы үшін, онда не? Құдай қаласа, иншалла Алла Тағала оның жолында ашады, оған берекет те береді. Құрметті ағайын, иншалла 90 аузың тобықтай түйіні, Алла Тағала біздің кешірімді болғанымызды жақсы көреді. Иншалла кешірімді болайық, кеңшілік қылайық. Алла разы үшін адамдарды кешірейік. Сол уақытта Алла Тағала біздің де күнәлерімізді кешіреді. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.